Полицейлер боранда жолда қалған 20-дан астам автокөлікпен 31 жолаушыға көмек көрсетті. Түлкібас ауданының кесіп өтетін Шымкент-Тараз бағытындағы Алматы-Шымкент-Термез автожолының 601 шақырымындағы Шақпақ ауылының маңы мен осы автожолдың 654 шақырымындағы Машат асуын полицейлер жауып, екі блок бекет қойды. Сондай ақ Бәйдібек ауданындағы облыстық маңызы бар Шаян, Ағыбет, Шаян, Ақбастау, Шаян, Мұңбұлақ, Шаян, Бірлік, Кеңестебе автожолдары жабылып, қосымша 4 блок бекет қойылды. Тәртіп сақшылары боран соғып, жолдың көрінуін нашарлауына байланысты адасып кеткен және де автокөліктің қозғалуы мүмкін болмай тұрғанына байланысты жолаушыларды құтқарды. Мәселен, Бәйдібек ауданының аумағындағы ішкі жолдарда аудан полицейлерімен 17 автокөлікке көмек көрсетіліп, 6 көлік кері қайтарылды. Республикалық маңызы бар Алматы-Ташкент-Термез автожолының 635 шақырымында патрульдік полиция батальонының қызметкерлері Қарашық ауылы маңында Түркістанның Алматы бағытына қарай жолға шыққан 6 жолаушысы бар көлік, 3 жеңіл автокөлік 5 жолаушысымен бірге қар құрсауынан құтқарылып көмек көрсетілді. Түркістан облысының полицейлері департамент басшысы Мұрат Қабденовтің тапсырмасымен 11 желтоқсаннан бастап маңызы бар жолдарда патрульдеу мен ауа райының құбылуына байланысты жолаушыларға көмек көрсету жұмыстарын тәулік бойы жүргізуде. Сарайазда құтқару жұмысын жүргізіп жатқан сақшылар тұрғындарға ауа райының қолайсыз болуына байланысты алыс жолға шықпау керектігін ескертуде. Қазығұрт полиция бөлімінде жігіттерге рахмет. Жолда көмектесіп, жігіттерге рахмет осы жігіттерге.